өзге де ақпараттар бүгін қатты аязға байланысты бірнеше облыста мектептерде сабақ доғарылды да ақмола облысының кейбір жерлерінде таңертең ауа температурасы минус отыз градусқа дейін төмендеді сондықтан көкшетау қаласы мен бірнеше ауданда мектеп оқушылары толығымен қашықтан оқуға көшті солтүстік қазақстан облысында да бірінші сыныптан бастап он сынып аралығындағы оқушылар тегіс онлайнға ауысты мектеп оқушыларымен қоса колледждердің бірінші екінші курс студенттеріне де сабақ тоқтатылды